Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы – веб-сайт құру. Бұл дәрістің жоспарына тоқталатын болсақ, бірінші кіріспе, екінші веб-сайт түсінігі, веб-сайт классификациясы, веб-сайтты құру кезеңдері және веб-сайттың навигациялық схемасына тоқталатын боламыз. Интернет глобальды желісінің әлемге әсерін тарихтағы ешбір процеспен салыстыруға болмайды. Бүгінгі таңда интернет пен World Wide Web жүйесіз өмірімізді елестету қиын. Веб-сайттар құру интернет ресурстарын құрудың ең маңызды технологияларының бірі. Жақсы құрылған сайт фирманың визиткісі болып табылады. Қазіргі кезде әлемдік торда бірнеше миллиондаған веб-сайт бар, және олардың саны күнбе-күн өсіп отыр. Веб-сайт құруға арналған құралдар да өте көп. Сондай құралдардың бірі HTML гипермәтіндік тілі мен PHP программалау тілдері болып табылады. Интернет қолданушыларына қол жетерлік ақпарат арнайы программа орнатылған компьютерлерде, веб-серверлерде орналасады. Бұл ақпараттың көп бөлігі веб-сайт түрінде ұйымдастырылған. Веб-сайт веб-серверде орналасатын өзіндік аты бар, белгілі бір түрде сақталған ақпарат. Веб-сайттарды қарау үшін қолданушы компьютерлерінде браузер деп аталатын арнайы программалар қолданылады. Кең тарағандары Internet Explorer, Netscape Navigator, Mozilla Firefox, Google Chrome және тағы басқалары. Веб-сайт өзіра байланысқан веб-парақтан тұрады. Әрбір парақтың интернет адресі болады, ол сайт адресі мен осы параққа сәйкес файл атынан тұрады. Сонымен қорыта келе веб-сайт, веб-серверде орналасқан және жеке адрес бар, өзіра байланысқан гипермәтіндік құжаттардан тұратын ақпараттық ресурс. Веб-сайттардың классификациясына тоқталайық. Бірінші – сайт визитка. Бұл сайттардың ішіндегі ең қарапайым түрі. Кәдімгі қағаз түріндегі визитканың электронды нұсқасы болып табылады. Мұндай сайттарда компания, оның қызметі, байланысы туралы ақпарат орналасады. Промо сайт. Негізгі қызметі фирма ұсынатын қызметтер мен тауарлар туралы ақпарат беру. Жарнамалық ақпараттан тұрады. Құрылымы қарапайым, баннерлер, флеш-анимациялар қолданылады. Келесі түрі интернет дүкен. Негізгі қызметі онлайн режимде тауарлар мен қызметтерді сату болып табылады. Сайтта прайс бетпен қолданушыға сатып алу мүмкіндігін жүзеге асыратын жүйе болу керек. Сонымен қатар бұнда қоржын калькулятор болуы керек. Келесі түрі корпоративті сайт. Орта және ірі бизнес компанияларына тиімді. Өйткені мұндай сайттар компания қызметін дамытуға және автоматтандыруға мүмкіндік береді. Корпоративті сайтта интернет дүкенінің, сайт визитканың және ақпараттық сайттардың барлық элементтері болады. Баннерлік жарнама болмайды. Сайтта іздеу жүйесі, қолданушымен кері байланыс ұйымдастыру мүмкіндіктері болады. Ақпараттық сайт. Негізгі қызметі қолданушыларға қандай да бір тақырып бойынша ақпарат беру болып табылады. Онда нақты бір облыс туралы мақалалар, тақырыптық дауыс беру және сұрау жүйелері болады. Мұндай сайттар негізінен баннерлік жарнама арқылы қаржыландырылады. Енді соңғы түріне тоқталатын болсақ, портал. Әр түрлі бағыттардағы ақпараттардан тұратын ресурс болып табылады. Бірнеше сайт түрін біріктіреді. Негізгі мақсаты қолданушыларға әр түрлі өзекті ақпарат беру. Оның парақтарында дауыс беру, форумдар, чаттар болады. Мұндай сайттарда берілген баннерлік жарнама біршама қаржы мөлшерін алуға мүмкіндік береді. Веб-сайтты құру кезеңдері. Кез келген веб-сайтты құру кезінде оның құрылымын және ақпараттық толықтырылуын айқын түрде анықтау өте маңызды. Басқаша сөзбен айтқанда, алдымен веб-сайттың ақпараттық моделін құру керек. Веб-сайт құрудың негізгі кезеңдерін атап өтуге болады. Оған жоспарлау, жүзеге асыру, тестілеу, жариялау, жарнамалау және сүйемелдеу жатады. Әрқайсысына жеке тоқталатын болсақ, жоспарлау кезеңінде мыналар анықталады. Веб-сайт құрудың мақсаты. Не үшін, қандай міндеттер атқару керек және кімдерге арналған деген сұраққа жауап алуымыз керек. Мазмұны, құрылымы, безендіру ерекшеліктері анықталу керек. Кез келген парақты 3 параметр бойынша бағалауға болады. Яғни,
оның контенті бойынша, сыртқы түрі бойынша және навигациясы бойынша. Екінші – жүзеге асыру. Кезеңінде сайт құрылады, мәтіндік және графиктік материалдар дайындалып, сайт құрылымына сәйкес файлдарға бөлінеді. Файлдар арасында сілтемелер жасалады. Парақтың шаблонын құрып алу ұсынылады. Кез келген парақтан басты бетке өту мүмкіндігі міндетті түрде болу керек. Келесі – тестілеу. Бұл екі кезеңнен тұрады. Сайттың жұмыс жасауын және интерфейсті қолдану ыңғайлығын тексеру. Келесі бөлім – жариялау. Яғни дайын веб-сайт интернетте көріну үшін оны веб-серверде орналастыру керек. Сайтты жариялаудың бірнеше әдісі бар. Арнайы іздеуге арналған веб-сайтта орналастыру, басқа сайттармен өзара байланыстырып, ұйымдастыру және тағы сол сияқты. Соңғы кезең – сайтты сүйемелдеу. Яғни құрылған веб-сайт әрдайым жаңа материалдармен толықтырылып, дизайны жақсартылып отырғаны жөн. Енді веб-сайттың навигациялық схемасына тоқталатын болсақ. Веб-сайт өзара байланысқан гипермәтіндік құжаттардан тұрады. Гипермәтін бұл кез келген ақпараттық бірліктер арасында байланыс ұйымдастыруға мүмкіндік беретін ақпаратты сақтау және басқарудың әдісі. Ақпараттық бірліктер арасында байланыс гиперсілтемелер арқылы ұйымдастырылады. Гиперсілтеме бұл бір құжаттан екіншісіне көшуге мүмкіндік беретін ерекшеленген мәтін. Гиперсілтемелерді көк түспен немесе астын сызу белгісімен белгілейді. Веб-сайттың навигациялық схемасы оның құрылымынан тәуелді. Мына суреттен қарайтын болсаңыздар, жалпы веб-сайттың навигациялық схемасы үш құрылымға негізделген. Сызықтық құрылым, иерархиялық құрылым, сызықтық емес құрылым. Сызықтық құрылымға тоқталатын болсақ, бұл кезде веб-сайтқа салынатын материалдар сызықтық түрде орналасады, яғни бірінен кейін бірі орналасады. Екінші құрылым – иерархиялық құрылым. Иерархиялық құрылымның суретте көріп тұрғандарыңыздай екі түрі бар. Жіңішке терең иерархия, яғни тереңге материалдарды салып, бірінен кейін бір алуға болады. Екіншісі – кең терең емес иерархия, яғни мына түрде орналастыруға болады. Үшінші құрылым – сызықтық емес құрылым. Бұл жерде суреттегідей қарайтын болсаңыздар, бұл жердегі құрылымда сіздердің салатын материалдарыңыз белгілі бір құрылымға бағынбайды. Сызықтық емес құрылым. Жалпы веб-сайттың осындай үш навигациялық схемасын білуімізге болады. Енді дәрістің бекіту сұрақтарына тоқталатын болсақ, бірінші сұрақ – веб-сайт дегеніміз не? Екінші – сайт түрлері. Үшінші – веб-сайтты құру кезеңдерін атаңыз. Төртінші – навигациялық схема түсінігі. Назарларыңызға рахмет!